Таразда рухани жаңғыру мемлекеттің тірегі, халықтың жігері атты облыстық форум өтті. Жиынға Жамбыл облысының активі, зиялы қауым өкілдері жастар қатысып, елбасының мақаласын жан-жақ талқылады. Ал ғалымдар қазақ елінің терең тарихынан мысал келтіре отырып, бастаманың дер кезінде қабылданған бағдарламалық құжат екендігін дәлелмен жеткізді. Олардың пікірінше, бұл қоғамға рухани серпіліс беріп, заман көшіне ілестіреді. Мемлекеттік және ұлттық идеологиямыздың сапалы дамуына тың серпін береді. Шамшыраққа алып отырған 30 елдер қандай ел? Және оның халық қандай халық? Оның әлемде ол елдердің қандай орны бар? Ойлап көріңдер. Міне сол 30 елдің қатарына қосылу үшін біздің өзіміздің де ерекшелігіміз керек. Кешегі жайбасарлығымыз бүгін жүрмейді. Алға шығу үшін тура дер кезінде, мына мәселе дер кезінде қойылып отыр. Енді біз өзіміздің кім екенімізді тануымыз керек. Тарих тағылымынан түспеу үшін, алдымызға қойған мақсаттарды орындау үшін ұлттық дәстүрді, ұлттық руханиятты міндетті түрде сақтауға тиістіміз. Оны сақтап қана қоймай, көп полярлы дүниеге өзіндік әріппенен, өзіндік бояуменен жеткізуге тиістіміз. Бұл ел алдында тұрған үлкен мақсат міндеттер деп түсінемін.